Сәлем баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге рецептке осындай жеңіл және тез дайындалатын дәрумендерге толы салаттың рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл салатты күнделікті дастарханға дайындауға болады, мерекелік дастарханға дайындауға болады. Бізге қажетті заттар бұл 2 сәбіз, 2 піскен жұмыртқа және де сыр қажет болады. Осындай үлкен теркада сәбізді өткізіп аламыз. Әрине піспеген. Ал сырды кішкентай теркадан өткіземіз. Піскен жұмыртқаны 4 бұрыштап тураймыз. Қатты ұсақ емес, және қатты үлкен емес, орташа тураған жөн. Қалауыңызша тұз. Кез келген бұрыштың түрін қоссаңыз болады. Бұл қара бұрыш, болмаса прованский травы. Және 2 үлкен қасық қаймақ. Менде қаймақ 15%. Салатымызды жақсылап араластырамыз. Мінекей дайын болды. Дайындалу жолы өте тез. Қалағаныңызша әдемілеп дастарханға қоя берсеңіз болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.